Ақтөбе облысында қызыл кітапқа енген бүркіт балапандарын ұстап, Нұр-Сұлтан қаласына апарып сатпақ болған адам ұсталды. Полицейлер оны Әйтеке-би ауданының аумағында қолға түсірген. Жеңіл көлік салонынан қораптарға салынған жеті құс табылған. Күдікті жойлу алдында тұрған бұл құстарды Мәртөк ауданынан ұстаған мойындап отыр. Қанатты жыртқыштар Ақтөбедегі жас натуралистер станциясының қамқорлығына берілді. Бұл мекеме бұған дейін де бірнеше бүркітті бағып отырған болатын. Олар жараланып табиғат жанашырларының арқасында осында әкелінген екен. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339-шы бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде және де сараптамалар тағайындалды. Ұсталған азаматтың айтуы бойынша, бұл жаңағы Нұр-Сұлтан қаласында сатып алушыны адам жарнама бойынша тауып, сол кісіге апара жатқан. Қазіргі таңда ол кісі де анықталуда. Бұлар кішкентай болғандықтан, бұлар күніге 800 грамм ет жейді. Және де олардың айта кететін болсақ, дегетені тұрқылар айтып болады, және бұлардың қанаттарының ұзындығы 45-60 сантиметр болады. Бұлардың ерекшелігі және де бұлар келі құс, және де бұлардың саны азаюына байланысты қазірде қызыл кітапқа енген.